сүзудің теңдеуін жазудың бірнеше түрі бар. Біріншісі, мәселен, біз қарастырып көрейік. Y тең болады 2, X қосылған 3. Ал енді теңдіктің екі жағынан біз 2X-ті азайтып тастасақ, бізде теңдеудің келесі түріне келеміз. Бұл бізде минус 2X плюс Y тең болады 3. Ал енді тағы бір түрі, Y азайтылған 5 тең болады. Бізде 2 көбейтілген X азайтылған 1. Ал енді соңғы теңдеуді жақшаны ашып ықшамдасаңыз, сіз алғашқы 2 теңдеуге келіп ораласыз. Бұл дегеніміз, біз жазған теңдеудің 3 түрі де бір-біріне эквивалентті деген сөз. Бірақ бүгінгі сабақта біз тек қана теңдеудің бірінші түрін ғана қарастырамыз. Бірақ қалған түрлері де есептің шарты бойынша алдағы уақыттарда қарастырып өтетін боламыз. Бірінші түрінде байқап отсаңыздар, бізде Y тең болады, 2X қосылған 3 теңдеуімен сипатталған. Ал енді бұны басқаша кейде құрамында бұрыштық коэффициентімен Y осымен қиылысу нүктесі бар түріндегі теңдеу деп те атайды. Ал енді бұны не үшін олай атайтынын көру үшін ең алдымен бұл теңдеудің графигін сызып көрейік. Ал ол үшін біз X-ке бір мән беру арқылы біз Y-тің қаншаға тең болатынын байқап отырайық. Мәселен, ең алдымен 0-ден бастайық. X-ке 0-ді берген кезде 2 көбейту 0 қосылған 3, бізде бұл жай ғана 3-ке тең болады. Байқап отырсаңыздар, бізде 3 деген біздің теңдеуіміздің ішінде орналасқан, яғни 3 дегеніміз бізде плюс 3 деген, 2x плюс 3-те 3 деген сан бар. Жалпы бұны графикпен бейнелеп көрейік. Бізде координаталық жазықтықты сызайық. Соның бойынан біз нүктелерімізді белгілейік. Сол кезде не шығатын байқа. Бұл x осы, бұл y осы. Ал енді бізде 1, тағы бір ұнсайық. 2 болды бізде, 3 болды, 4 болды, 5 болды. Жоғарға қарай. 1, 2, 3, 4, 5, 6 және тағы солай сияқты. Және де теріс сандар жазайық. Минус 1, минус 2, минус 3, минус 4 және тағы жалғастыра берсек болады. Және де минус... минус 1, минус 2, минус 3, минус 4 және де әр қарай жалғастыра берсек болады. Бізге керегі әзірге 1, 2, 3 деп жазып қойық. Бізге керегі 0-ден 0-де 3, яғни x-іміз 0 болғанда y-іміз 3 болатын нүкте керек. 0, яғни бізде 1, 2, 3. Бірінші нүктеміз бізде осы жерде орналасқан. Бұл бізде 3-ке тең. Байқап отырсаңыздар, біздегі алғашқы нүктеміз бұл Y өсімен қиылысу нүктесі. Біздің алғашқы нүктеміз бұл Y өсімен қиылысу нүктесі болып тұр. Ал жоғарыда айтып өткеткеніміздей, бұны бұл түрін кейде бұрыштық коэффициентпен Y өсімен қиылысу нүктесі түріндегі теңдеу деп айтқандықтан, бұл жердегі 3 бізде сол Y өсімен қиылысу нүктесінің Y координатасы болып тұр. Басқаша айтқанда 0-де 3 деген нүктенің құрамында 3 болғандықтан, бұл бізде Y өсімен қиылысу нүктесі деп аталады. Ал енді біз бұрыштық коэффициентті де қозғай кеттік. Бұрыштық коэффициент дегеніміз не? Бұны анықтап, біздің графиктен оны анық көру үшін, ең алдымен біз X-ке сәйкесінше бір бірлікке мәндерін арттырып бере берейік. Бұл дегеніміз не алдың сөз? 0 келесі бір бірлікке арттырсақ 1 болады, яғни дельта X немесе бұны x өсіндегі өзгеріс 1-ге тең болғанда біздің y 2 көбейтілген 1 қосылған 3 бізде 5 болады. Ал енді дельта y, яғни біздің y өсіндегі біздің өзгеріс бұл 2-ге тең, өйткені біз 3-тен 5-ке өттік. Ал енді әр қарай жалғастырып 0, 1, енді келесі бір бірлікке арттырсақ бізде 2 шығады. 1-ден 2-ге
біз көштік, яғни дельта x бізде тағы да 1-ге тең. Ал дельта y-ді анықтау үшін бірінші y-ді мәнін анықтайық. Бізде x-тің орнына біз 2-ні қоямыз. 2 көбейту 2, 4 қосу 3, 7. Біз 5-тен 7-ге өттік, яғни дельта біздің y-іміз бұл тағы да 2-ге тең. Байқап отырсаңыздар, біздегі біз x-ті бір бірлікке арттырған сайын біздің y-іміз бізде 2 бірлікке артып жатыр. Ал енді біз осы екі шаманың арасында қатынасты алсақ, дельта y бөлінген дельта x түстерін шатастырып алмайық, дельта x тең болады бізде дельта y бұл 2-ге тең, дельта x бұл 1-ге тең. Сол кезде жауап бізде 2 шығады. Бұл дегеніміз түзудің бойындағы кез келген нүктені алсақ, осы екі нүктенің арасындағы жалпы бұрыштық коэффициент, жалпы дельта y бөлінген дельта x бұл бұрыштық коэффициент деп те аталады. Яғни түзудің бойындағы кез келген екі нүктенің арасындағы бұрыштық коэффициент бізде тұрақты, яғни бұл 2-ге тең. Бұл 2-ге тең. Ал енді бұны бейнелі түрде көрсету үшін біз мысалға 1-де 5 деген нүктені көрейік. Біздің x-іміз 1-ге тең болғанда y-іміз 5-ке тең. Шамамен 3, 4, 5 осы жерде 1 дегеніміз бізде 1-де 5 шамамен бізде осы жердегі нүкте болады. Бұны қызыл түспен белгілейік. Байқап отырғандарыңыздай, бізде 2 нүкте бар. Енді бізге жалпы графиктің, теңдеудің графигін салу үшін бізге 2 нүкте жеткілікті. Енді осы 2 нүктені қосайық. Шамамен осы жерге келіп тоқтайды. Ал бұның қандай мағына білдіретінін бірге қарап көрейік. Біздегі біздің бұрыштық коэффициент бізге 2-ге тең деген сөз, дельта y 2-ге, дельта x 1-ге тең. Дельта x деген біздің y осы бойынша, дельта x деген бізде x осы бойынша біздің қозғалысымыз. Яғни 1-ге тең болса, біз бір бірлікке 10-ға жылжимыз. Яғни бір бірлікке жылжыдық. Көрінетін түспен алайық. Бір бірлікке жылжыдық. Ал дельта y бұл 2-ге тең болғандықтан біз 2 бірлікке жоғарыға көтерілеміз. Сол кезде біздің нүкте, байқап отырсаңыздар, 1-де 5-ке сәйкес келіп тұр. Ал енді біз керісінше, мысалға, бір бірлікке солға жылжу керек болсақ, біз сәйкесінше біз 2 бірлікке төмен түсу керек боламыз. Сол кезде байқап отырсаңыздар, біздегі келесі нүкте бұл минус 1-де 1-ге келіп тұр. Яғни минус 1. Бұл жерде бізде 1. Енді бұны қойып тексеріп көретін болсақ, яғни енді біз x-ті біздің 0-ден 1 бірлікке төмен түсірсек, яғни минус 1 қылсақ, бізде минус 1 көбейту бізде 2, бұл минус 2, плюс 3 бұл бізде 1-ге тең. Байқап отырсаңыздар, минус 1-де 1 деген нүктеде түзудің бойында жатыр. Жоғарыда айтып өт кеткеніміздей, дельта y бөлінген дельта x дегеніміз бұл бұрыштық коэффициент болғандықтан, бізде бұл теңдеуіміздің жазылуында қай жерде кездесетінін байқайық. Бізде 2 байқап тұрсаңыздар, ол осы жерде кездеседі. Яғни y тең болады, жалпы бізде бұрыштық коэффициент көбейтілген x плюс y осымен қиылысу нүктесі беріледі. Теңдеудің осы түрін біз осындай қасиеттермен сипаттай аламыз. Ал біз енді жалпы бұны тағы да анығырақ көру үшін біз басқа мысалды қарастырып көрейік. Мәселен, y тең болады минус x. Бізде қосылған мәселен 2 болсын. Бұл жерде байқап отырсаңыздар, бізде плюс 2 бұл y өсімен қиылысу нүктесі болғандықтан, ең алдымен оны белгілеп алайық. Яғни 0-де біздің 2, біз 2-ні көк түспен белгілейік. Бұл бізде y өсімен қиылысу нүктесі. Ал енді біздің бұрыштық коэффициент бұл минус 1 болғандықтан,
Бізде бұл қалай септеледі? Біз егер дельта x 1-ге тең болса, яғни біз оңға қарай бір бірлікке жүрсек, сәйкесінше төменге қарай бір бірлікке түсуіміз керек. Сол кездегі біздің келесі нүкте бұл 1-де 1 нүктесі. Ал егер сәйкесінше біз оң жаққа біз 2 бірлікке жүретін болсақ, сәйкесінше біз 2 бірлікке төмен түсу керек біз. Сол кездегі біздің келесі нүкте 0-де, керісінше, бұл 2-де 0-ге тең болады. Ал енді осы 3 нүктені қосып, біз бұл түзудің графигін салып көрейік. Сол кезде қалай шығатын байқайық. Мәселен, бізде шамамен осы жерге келіп тоқтаймыз. Сол кезде байқап отырсаңыздар, біздің бұрыштық коэффициентіміз, яғни бұны жазатын болсақ, бізде бұрыштық коэффициентіміз. Ал енді біздің бұрыштық коэффициентіміз, бұл бізде байқап отырсаңыздар, тең болады. Бұл бізде байқап отырсаңыздар, бұл тең. Бұл тең минус 1-ге бізде. Ал енді біздің Y өсімен қиылысу нүктеміз. Y өсімен қиылысуы бізде 0-де 1-2 деген нүктемен сипатталады. Ал енді бұны біз қайдан байқай аламыз? Y өсімен қиылысу нүктесі бұл 2, ал бұрыштық коэффициентіміз бұл минус 1. Яғни теңдеудің бұл түрінен біз оп оңай бұрыштық коэффициент пен Y өсімен қиылысу нүктесін анықтай аламыз.